Армысыздар, эфирде диалог. Бүгін біздің студиямызға облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкері Гүлжауһар Сәдуақасова келіп отыр. Гүлжауһар Бексұлтанқызы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Облыстық тарихи өлкетану мұражайында бүгінде қанша экспонат бар, соның қайсыларын тарих үшін маңыздылығын атап өтер едіңіз? Бүгінгі күні біздің музей қорында 346 мыңнан астам жәдігерлер бар. Олардың барлығы біз үшін маңызды дер едім. Себебі біздің музейімізде тарихи ғылыми құнды деректер, мәдени құндылықтарымыз, өнер туындылары, осы өлкемізге байланысты көп мәліметтер сақтаулы, жаңағы археологияға байланысты болсын, табиғатқа байланысты болсын, этнографияға байланысты болсын, құнды заттар сақталуда. Сондықтан олардың барлығы біз үшін құнды, маңызды. Осы жерде облыстық тарихи өлкетану музейінің тарихына тоқтала кетсеңіз. Біздің музейіміз 1924 жылы ашылған болатын. Ғимаратымыз өте көне ғимарат, архитектуралық ескерткіштер қатарына жатады. 19-шы ғасырдың екінші жартысында біздің ғимаратымыздың оң жағында Аркель деген көпес өмір сүрген, сол жағында Стрелов деген көпес өмір сүрген. Аркель ол кісі дәрі-дәрмек сатумен айналысқан, ал Стрелов дайын тігілген киімдерді сатумен айналысқан. Музей қоры биыл қандай жәдігерлермен толықты? Осы жылдың басынан бастап, қазіргі күнге дейін біздің музей қорына 394 жәдігер қабылданды. Оның ішінде осы өлкеден шыққан спорт ардагерлері, ұлы отан соғысы ардагерлеріне байланысты, жаңа біздің өлкемізге байланысты біраз заттар мен толықтырылды. Тұрғындар тарапының өзінің жеке архивіндегі тарихи заттар тапсырғандар болды ма? Әрине болды. Мысалы, айта кетсек, Хасен Шамсуддинов деген 20-шы ғасырда осы жақта имам болған кісінің ұрпақтары бізге өзінің жеке отбасы архивінен, жаңа сол кісінің намаз оққанда қолданған жай намазын, одан кейін түс киізін, кілемін, журналдарын, кітаптарын әкеп, жеке басынан байланысты құжаттарын әкеп тапсырды. Енді одан бөлек осы солтүстік Қазақстан облысынан Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлеріміздің майданда жүргенде отбастарына жазған жаңа хаттарына кеп тапсырғандар бар қала тұрғындарының арасында. Біз үшін енді бұлардың барлығы құнды жәдігерлер болып саналады. Себебі сол хаттар арқылы ол кісілердің қандай күн кешкенін білуге болады. Музейдегі көне дүниелердің, көне жәдігерлердің сақтау сырына тоқтала кетсеңіз, ол қаншалықты қиын жұмыс? Жәдігерлер арнайы белгіленген қор бөлімінде сақталады. Әрбір жаңағы зат өзіне жеке күтімді қажет етеді. Себебі мысалы теріден жасалынған, ағаштан жасалынған, не болмаса матадан, металдан жасалынған, не болмаса археологиялық жаңағы сүйектен, қыштан жасалынған заттар болсын, олардың әрбіреуі әртүрлі күтімді қажет етеді. Одан бөлек экспозицияда тұрған жаңағы жәдігерлер, я болмаса қор бөлімінде сақтаулы жатқан жәдігерлердің тіпті температурасы мен ылғалдылығында сақтап тұру күнделікті жұмыстың бірі. Онымен бізде жаңағы музейіміздің қызметкерлері, қор бөлімінің қызметкерлері айналысады. Биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай жұртшылыққа не ұсынбақшысыздар? Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына байланысты біз жыл басынан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. Бізде жаңадан екі зал ашылды осы іс-шараға байланысты. Оның бірі қазақ мемлекеттілігінің құрылуы мен қалыптасуы және қазақ этнографиясы, екіншісі солтүстік Қазақстан облысы тәуелсіздік жылдарында деп аталады. Одан кейін жыл басында ақпан айында біз болашаққа ұмтылған Қазақстан деген көрмені ұйымдастырған болатынбыз. Ол көрме бір жыл бойы қазіргі күнге дейін жұмыс істеуде. Одан бөлек жылжымалы көрмелеріміз бар. Оның бірі Қазақстан жасампаздықтың 25 жылы деп аталады. Ол көрмемен 164-3, 164-6 түзету мекемелері, ішкі істер департаментінің қызметкерлері, үшінші қалалық емхана, тағы да басқа мекемелер танысты. Одан кейін тағы да бір жылжымалы көрмеміз өзіне тартады туған жер атты. Онымен Өскемен қаласын және Астана қаласының тұрғындары танысты. Енді оның барлығы солтүстік Қазақстан облысы мәдениет күндері аясында өткізілді. Енді одан кейін ұлттық валютамыз төл теңгеміздің күніне орай қаламызда орналасқан ұлттық банк филиалына теңге тәуелсіз Қазақстанның атрибуты атты көрме қойылды. Бүгінде музейге келушілердің қатары сиреп қалған жоқ па екен?
жоқ, керісінше, қазір халықтың тарихқа ден қойу арта түскен сияқты. Осыған байланысты келушілердің саны жылдан жылға көбеюде. Сондықтан да бізге артылған жүкте жаңа қойылған міндетті артуда. Шетелдік әріптестеріңізбен қарындай қарым-қатынаста сіздер көшпелі көрме өткізу мәселен жоспарда бар ма? Өте жақсы қарым-қатынаста дер едім, себебі жуырда ғана біз Ресей Федерациясының Омбы қаласынан барып, Ұлы дала тынысы атты көрмені қойып келдік. Ол көрменің ашылуына Ресейдегі Қазақстан Республикасының елшісі жаңа Қонаев Елдар Асқарұлы және Омбы облысы мәдениет министрлігінің орынбасары Чекалина Людмила Александровна, одан бөлек Сібір қазақтары ұлттық орталығының төрағасы Жұнусова және Омбы қаласының тұрғындары қатысты. Көрменің ашылуы ойдағыдай өтті. Енді ол көрмеміз сол жақта 2 аптадай жұмыс істейтін болады. Алдағы жоспарларыңыз қандай? Жоспарларымыз өте көп. Соның бірі келесі жылы Астана қаласында өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысу. Ол үшін қазірден бастап дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Астана қаласындағы Қазақстан Республикасының тұңғыш президент музейіне бір көрме қоймақшымыз, және екіншісі ашық аспан астында өтетін жаңағы алаңда көрме қоймақшымыз. Гүлжауһар Бексұлтанқызы, осымен біздің әңгімеміз тәмам. Сізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызда жетістіктер тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.